петропавл ауыр машина жасау зауытының экс басшысы 11 жылға сотталды ол кәсіпкерден аса ірі көлемде пара үшін кінәлі деп танылды Қылмыстығысты қаржы мониторинг агенттігінің өкілдері тергеген болатын айыптау актісіне сәйкес 2022 жылы кәсіп жылы кәсіпорын қорғаныс министрлігінен әскери техникаларды жөндеуге тапсыр салған. ал оны орындау кезінде зауыт басшылығы жеке кәсіпкермен қосалқы бөлшектер жеткізу шарт жасалған осылайша орындалған жұмыс актілеріне кедергісіз қол қойғаны және қамқорлығы үшін басшы атқарушы директор арқылы бизнесменнен 45 миллион теңге көлемінде пара соқта дәлілденді. дәлелденді ортада делдал әрі сывайлас болған зауыттың атқарушы директорына да 4 жыл жаза кесті